Bizde Kazakstan'da mınanday zatı musur деп атайт. Ал башка элде буну шикизат деп атайт. Мусурдан мусурный пакет жасаптырбыз мы? Өзүбүз өнүмүн чыгарып, толук жашык чыгарып атабыз. Полиэтилен кубурлар чыгарып жатабыз. 1,5 2 тонна чыгарып атасыздар күнүнө, мисалы. Тез өтө мө? Клиент бар мы? Клиент бар. Алам деп жүрөм. Клиент бар. Бул станок менен эч жасауга болот. Бул станок менен куюлуу процесс принципи менен жасалатын, мисалы, шелек, тагара, биз жасап жаткандай жашиктер, оюнчук чыгарууга болот. Оюнчук чыгарууга болот. Баклашка. Энди мындай сурак коёюн, азыр курметтүү достор, менде биз өндүрүш толукканды көрсөтөбүз. Азыр не бар, не жок, кандай өнүмдөр чыгып отур, бирок анда мусурду байлык деп атап болот мы негизи? Акча десек болот. Акча деп атап болот мы? Болот. Кайрылган достор, эсим Улан Курмангалиев. Бул Саат Таңдоо канал. Курметтүү достор, бизде Казакстанда мындай затты мусур деп атайт. Ал башка элде буну шикизат деп атайт. Бизде мына жанымызда көрсөтүлүп турган Япония тагы да башка мамлекеттерде мусур жок деп айтсак да болот. Өйткөн ал жакта сол мусурдан сырьё жасап, шикизат жасап, аны жан жакка сатады. Карапайым мындай 1-2 мусурдан жанымызда турган мына өзбек агайындар бизге куршактар жасап, багасын 783 теңгеден 1-2 коладан бизге өнүм кылып сатат. Биз аларды үлкөн багада сатып алабыз. Биздин Казакстанда булай чыккан кезде өндүрүш көп дамымаган. Бирок өндүрүштү дамытуу үчүн бизде шикизаттар өтө көп. Бирок дамытайын десек, энди себебин билмейбиз. Кандай себеп бар экен? Бизде анда президенттер дамытамаган 30 жыл биздин эл басында отурган. Энди не проблема бар экен билмейбиз. Бирок азыр Сарыагачта биздин кейипкерлерибиз ошо өндүрүштү кичигирим колго алып, дамытып жасап аткан жайы бар. Ассалам алейкум. Калайсыздар? Калдарыңыз калай? Есимиңиз ким болот? Есим Амантай болот, андасы. Амантай, таанышканыбызга кубанычтымыз. Жашыңыз канчада? Жашым 32. 32. Жалпы мусур кәсібіне қашан кірдіңіз? 2016 аяғында. Қалай кірдіңіз? Жаңдай пленканы қалдауын естігенбіз. Сөйтіп одан не істейді екен деп қызығып, бізде пленка қойып қойдып жинап, сөйтіп пресеп сатып бастадық. Кім қабылдады? Қытай қабылдады ма? Қазақ қабылдады ма? Алматын жігіттері. Не үшін қабылдады? Алматын жігіттері. Қайта өңдеп шикізат жасап, одан пленка қайтан шығарады деген. Сонда завод бар бізде Алматыда, е, сонда? Завод деп айтуға болмайды. Кішігірім цехтар ғой. Бар ғой. Бар. Бар. Қашан ашылған олар? Оны нақты білмеймін. Оны қатты бір таныспан көп жұмыс істеспедік ол кезде. Жинап беріп жататынбыз. Қалай нақты процестен де хабарымыз жоқ. Тек қана жинаумен. Пленка Сарыағашта тегін болды деп отырсыз, е? Ол кезде мен бастаған кезде тегін еді. Сөйтіп бірнеше пленка неге көп болды сіздерде? Жылыжай көптіктен ба? Жылыжай көп. Жылыжай көп. Пленкадан көп зат шығып болды қысқасы. Иә, оны ешкім қабылдамайтын еді. Бар еді, бір жігіт бар еді қабылдайтын. Сұрасаң береді халық. Иә, тегін алып кетті. Ақша таптыңыз ба сөйтіп жинап? Иә. Көп таптыңыз деп айтасыз ба? Баста көп таба алмадым. Қайтаға бір фура сатқан кезде минусына кеткем. Жаңағыдай қалай жинау керек екен, қашан сату керек екен хабарын білмейміз. Потерясы болады деген жаңағы жоғалады, салмағы жоғалады. Сол зиян көргеніміз бар баста, бірақ қайтпай ары қарай істеп, құдайға шүкір әйтеуір. Қазір сол кезде нөлден бастадыңыз, тура қазір не шығарып отырсыздар? Қазір біз шикізат шығарамыз. Сол пленка полиэтилен қалдықтарды жинап шикізат шығарамыз. Одан қоқыс қапшықтарын шығарып жатырмыз. Қара пакеттер. Қара пакет. Сосын жәшік шығарып жатырмыз. Полиэтилен құбырлар шығарып жатырмыз. Осы жалпы бірнеше өндіріс қойдыңыз. Бірнеше, иә. Енді негізгі бағасын айта аласыз ба жалпы мына өндірістің бағасы? Негізгі бірден салмасаңыздар да жылдар бойы салып келаттыңыздар. Иә, ұзақ мерзім бойынша салынған. Мысалы, былай есептесек, шикізат шығаратын цехіміз шамамен 15 миллион теңге тұрады. Шамамен. Енді әртүрлі нелері бар, ерекшеліктер бар. Соның бағасына қарай, сағатына шығаратына қарай бағалар өзгереді. Полиэтилен қоқыс қапшығын шығаратын станок шамасы маған өзіме 7 миллион теңгеге тұрды. Келіп тұруымен 7 миллион теңге. Жәшік шығаратын цехіміз бізге 50 миллион теңге станоктың өзі орнату, жаңағындай қалыбын қою бәрі 60 миллионға таяп қалды. Турба цехі примерно 15 миллионнан 20 миллион шамасында ма болады. Бұның бәрін Қытайдан алдыңыздар ма, Қазақстан жинаңыздар ма? Станоктардың былайша айтқанда барлығы алдын қолданыстағы станоктар Қытайдан тікелей келген Қазақстанда жұмыс жасаған. Жұмыс істей алмай жаңағыдай банкрот болып қалып сөйтіп көбісін сөйтіп алғанбыз. Яғни тұрған жұмыс істемей тұрған жерінен алғанбыз. Яғни біздің қазақ бауырларымыз тағы да басқа қазақстандықтар сатып алып жұмыс істей алмай қалған жерінен сатып алдыңыздар. Иә. Сосын жаңа нөлден бастадық деп отырсыздар. Бұның бәрін сіздер қарыз алдыңыздар ғой сонда, иә? Иә, қарыз алдық. Келістіңіздер, сөйлестіңіздер. Қарыз алғанбыз. Бөліп төлеу дейді ғой, солай ма? Бөліп төлеу. Процентсіз. Енді мынандай сұрақ қояйын, қазір құрметті достар, менде біз өндіріс толыққанды көрсетеміз. Қазір не бар, не жоқ,
kanday önümdür çıkıp otur bırak endi. Lan musurdu baylık деп атауга бола ма негиз? Акча десек бол. Акча деп атауга бола ма? Болады. Энди эч кимге керек эмес дүйнө го Казакстанда. Мойндоо керек. Я. Мисалы башка элдерде таласат баклашки. Я. Бир жигит айтат да, бир эки түрк агайынын ба мусурдагы баклашки таласып аткан көргөм дейт. Арттарында үлкен карты сумкалар болот, соган салып күндүз күнү кечкен жыйнап жүрөт экен. Я. Сондай эң эстедиңиз ба? Ондай эң эстеген жокмун. Бирок да энди бизде үлкен-үлкен объемдагылар, мисалы бир жерде бир тонна пленка жаткан болсо, 100 теңгеден сатып алам деп бирөөлөр кеп 110 теңгеден сатып алам деп сүйтүп багасына үстү 5-10 теңге косуп сүйтүп саудаласып сондай жагдайлар болуп жатат негизи. А булай талас төбөлөс болгондай. Көзүңчө өртөп жибергендерди көрдүңүз ба? Өртөгөндөр болгон. Болгон өрткендер. Так, мусур көп па бизде? Жинау жагын жүйөгө койсо мусур жетерликтүү кайта өңдөөгө. Мусурдан проблема жокпу негизи? Жинауды эптөөсө. Эң үлкен проблема жинау. Свалкага кетип көнбөйтүндөй жагдай жасау керек. Булайча айткан кезде цехти коюп, мусур таппай жабылып калууга да болот кыскасы. Көп мусурду таппай калуу да мүмкүн. Өйткөнү өзүң барып оны жусбай жыйнамайсың. Бирөөлөр жыйнаттыра алмайсың. Ал жерде жүйө коймасаң, ягъни өзүнүк проблемасы бар. Кишигирим жарнама, курметтүү саатаңда көрөрмөндөр, курметтүү кәсіпкерлер, бизди жаңадан көрүп аткан, бурундан көрүп аткан жалпы сауда менен кәсіппен айналышып жүргөн адамдарга өзүңүздүн кәсибиңизди кеңейтип, үлкөйтүп, болмаса кәсибиңиздин өзүн брендин алдыга чыгарам деген жоспарда максатта жүрсөңүздөр, биз силерге өзүбүздүн кызметибизди ұсына аламыз. Яғни біздің саатаңда көрөрмөндөрүнө Улан Курмангалиевдин атынан биздин жеке тапсырыс берсеңиздер болот. Биз кандай кызмет менен айналысабыз? Сиздин кәсибиңизди брендин чыгарууга жалпы жакшы бир адемлеп, әрлеп берүүгө, орусча айтканда упаковать этүүгө биз дайынбыз. Өзүңүздүн брендиңиздин мындай футляр болсун, полиэтилен пакет болсун, крафт пакеттер болсун, ак түсү болсун, кара түсү болсун, кызыл көк түсү болсун, кез келген пакетке сиздин брендиңизди басып бере аламыз. Энди көптөгөн биздин конкуренттерибизден 1000-дан 500 үчтүктөн төмөн кабылдабаса, биз 100 үчтүктөн баштап сиздин тапсырысыңызды кабылдай берүүгө дайынбыз. Эгер энди Кытайдан заказ берип, басыңыз катып жүрсө, болмаса ошондой бир орталыктар таппай жүрсөңүз, ошондой бренд жасайтын, сиздин дизайнерңиз дизайн жасоого көмөктөсөбүз, пакетиңиздин сыртын баарын адемдеп чыгарып беребиз. Кез келген калага Казакстан боюнча жеткизип берүүгө дайынбыз. Аз убакытта жакшы сапада, жакшы баада чыгарып берүүгө дайынбыз. Эгер өзүңүздүн брендиңизди дамытам десеңиз, кәсибиңизди кеңейтем десеңиз, жакшы бир упакованный бизнести алдыга коем десеңиз, бизге тапсырыс берсеңиздер болот. Кез келген размерде, кез келген көлөмдө тапсырыс кабылдай беребиз. Төмөндөгү номерге кабарлашуу аркылуу кабарлашсаңыздар, бааны, болмосо каталогду, болмосо прайс-листти толук кандай жиберебиз. Заказ алам десеңиздер, заказ берем десеңиздер, тапсырыс берем десеңиздер, кез келген убакта кабылдауга дайынбыз. Биз энди карапайым футлардан баштап, полиэтилен, кардон, крафт кез келгенине сиздин логотипиңизди брендтеп жасап берүүгө, яны нанесение жасап берүүгө биз дайынбыз. Төмөндөгү номерге кабарлашып, прайс-листти алыңыздар. Яны курметтүү көрөрмөндөр, бизде Казакстанда мусур көп, бирок аны жыйнау жүйөсү мүлдөм дамымаган. Энди ушул жерде мындай сурак туундайт. Калай дамыган свалка деген үлкен кой биздин свалкалар. Мусурный свалкалар бар мемлекеттик. Сол жерден барып терип алмайбыз ба дейт. Ол жерде свалкада проблемалар көп ау дейм. Жаңандай жаман гигиеналык заттар чыгат. Энди көбүнесе казак жигиттер истей бермейди ау дейм. Мен өзүмө да ұсынды. Биз барган жокпуз свалкага жумуш істеуге. Мүмкіндік барынша свалкаға бармайтындай, қайта өңделетін заттар мен өзім ойым, қайта өңделетін заттарды свалкаға бармайтындай жағдай жасау керек. Жеткізбей жинау керек. Жеткізбей жинау керек. Яғни халықтың үйінен шығар кезде, сол жерде қолдарынан алып кету керек. Былай қарапайым тілмен айтқанда. Дәл солай. Свалкада былайша айтқан кезде мусордың бәрі бар. Өлген ит те бар, мал да бар, небір аурулар да бар, небір дәрілер де қалған. Гигиеналық таза емес, исі де сасық және де сіз оны жинауға және мен бармаймын. Ол 100%. Қарапайым тауық фермасына кірсең есіне жадамайсың. Ал енді сваркының үлкендігі мен оның сасықтығы ол жерде қанша масынан улы газдар шығып жатыр, ол жерге екінің бәрі бірі кіріп сізге ақша үшін бомбыжда жинамайды оны. Сіз ойлайсыз бір алқаш жіберіп қоямын, алқаш өлсе жинамайды. Ол алқашта ондай төмен деңгейде демейді, саған айтады деп бауырым қоя сал дейді. Мен көшеден жинап аламын дейді одан да. Сондықтан бұл салада мусор таппай жабылып қалуы мүмкін. Мүмкін. Мусор көп, бірақ мусор таппай, сонда бір не парадокс бар ғой былайша айтқан кезде. Энди сиздер калай жыйнап атасыздар бу? Бизде нөлден бастадык кой. Өзүңүз жыйнадыңыз ба? Өзүмүз жыйнадым. Мен өзүм жыйнагам. Газелим бар, жаңдай барабыз, пленкаларды артабыз, акелебиз, жыйнайбыз, престейбиз, сатабыз энди. Сол нерседен бастадык. Нөлден бастадык. Калай жыйнау керек экенин билебиз. Энди процессин көрдүңүз? Көрдүк. Калай алып? Минусқа кирдиңиз? Минусқа да кирген. Бир фура немесе эки фура эсимден болмай тур, бирок биринчи фура анык билем. 100 000 теңге минусқа киргенім бар. Ар карай энди казыр бизде жигиттер бар, эки газель менен күнделикти чыгат. Жыл жайлардан жыйнап әкеледі, солай. Өзі халықтары да бар,
өз қалауымен көліктермен жинап әкеп күнделікті өткізетіндер де бар. Так, түсіндік. Сіздерде енді мұсырдың бәрі емес қой мына жерде? Қай мұсырды қабылдайсыздар? Біз бірнеше жыл алдын бәрін қабылдағанбыз. Қағазы болсын, жаңағы алюминий банкі болсын. Бірақ та қазір бізде жинайтын орын болмаған кейін жинаймыз деген орнымызды қазір бір цех қып қойғанбыз, жаңағы қайта өңдейтін цехті. Алдын сол жерге қағаз жинайтын едік. Қазір қағаздың бәрі жаңбырдың астында қалмасын деп жалпы қабылдауды тоқтатқанбыз. Оны да қабылдап, пресстеп сатуға болады зауыттарға. Так, қазір не жинап отырсыздар? Не қабылдап отырсыздар мұсырдың қай түрін? Бізге ең керектісі пленка. Пакеттер, пленка, жалпы жылыжайлардың пакеттері, капельне тамшылап суғару нелер жүйенің заттары. Енді бұл сарыағашта бар дүние ғой енді. Бар дүние. Баклажка жинаймыз. Пластмас бұйымдар. Полиэтилендер пакеттер. Полиэтилен пакеттер сол полиэтилен. Яғни сіздерде полиэтилен пакеттер, баклажкалар, пластмастар, ойыншықтар, ойыншық шелек, тағара, шелек, жәшіктер. Пластмасқа қатысты дүниелер и пленкаға қатысты дүниелер. Осы типті ғана қабылдайсыздар. Енді мұсырда ақша бар ма жаңа? Мынандай сұрақ қояйын да мен сізге. Мұсырдың бәрін қабылдағанбыз деп отырсыздар. Алюминиевый стекло. Иә, шишаны жинаған жеріміз анау көріп тұрғансыз, үш ағаштар сол жерде жинағанбыз. Стекло жинағансыздар. Иә, жинайтын жеріміз. Қағаз жинағансыздар. Алюминий жинағансыздар. Қайда өткізесіздер оны? Алушылар бар ма? Банка жасайтын завод бар. Сынғанды да ала беремін ба? Сынған. Сындырып апарасыз. Да? Сындырып апарасыз, балқытып банка жасайды. Яғни әйнекті қабылдайды. Иә, әйнекті сындырып. Кез келген түрін бе әйнектің? Бағаларында разницасы бар. Мысалы, әйнек кішкене бағасы басқа. Жаңағыдай шиша ыдыстар бар жоймейді ма, дизи ма, оның ыдыстары кішкене басқа бағалары. Енді сол дұрыстауы деймін. Өзім процеспен таныс емеспін, шишаны қайта өңдеу процесімен таныс емеспін, бірақ қабылдайды. Қағаздаршы? Қағазды да қабылдайды. Мысалы, Шымкентте жігіттер бар, өзімізде де латок шығаратын, жұмыртқаның латогы бар ғой, соны шығаратын жігіттер бар. Кез келген қағаз түрін қабылдай ма? Олар картон қабылдайды. Ақ қағаздан болса А4 дәптерлер, кітаптар. Дәптер, қолданылған. Олар краскасы бумага шығаруға болады. Бумага. Бумага айтты. Яғни кез келген үйден шығып атқан біздегі мұсырдың бәрі қажетті шикізат деп атаймыз. Иә. Болады ғой тобы. Иә, болады. Қолданылған қағаз енді туалетте қолданылған жарамайды шығар енді. Иә, ол жарамайды енді. Қалған мұсырдың бәрі керек. Иә. 100%. Енді гигиеналық заттарды айта алмаймын, басқа қалғандар болады. Қайта өңделетін заттардың бәрін жинап, оны енді мынандай бір сұрақ. Еуропадағыдай әрбір мусорный не тұратын неге дворларға, аулаларға баклажка қабылдайтын, пакет қабылдайтын бөлек-бөлек корзина қойып қойса, ол бізде бола ма? Біздің халық оған дайын емес деп ойлаймын. Көрдіңіздер ма? Мен өзім көрген жоқпын, көрген адамдарды әбден естіп оған барған жоқпын. Көңіліңіз қалды ма? Иә. Осы жақында ғана енді не бар ғой, бізде Астанада бір кісі болды, енді түсіртпей қойды бізге. Нанның қалдығын қабылдайтын цех ашқан. Содан гранула ұстады. Яғни ондай не? Малға жеміс ұстады. Соның өзінен талай рет жаңалыққа шықты. Астана бойынша қойып тастаған, нан ұстайтын жерге адамдар мұсырды ұстай кетіп, ана кісі бір үлкен ренішпен бір емес бірнеше рет жаңалыққа шыққан болатын. Халыққа қойсаңдар, нан ұстайтын жерге мұсырды ұстамаңдар, нан ұстайтын жерге паперті ұстамаңдар деп. Бірақ біздің халық ұстады. Ұстайды. Бізде ол мәдениет дамымағандықтан ба, неден ол? Енді халқымызды төмендете бермек, енді бірақ та біздің халқымыз кішкене оған дайын емес. Төмендетіп тұрған жоқ, мен просто жалпы деймін, не проблема? Неге тастамаймыз? Жауапкершілік жоқ шығар. Мына жерге тастасам просто мысалы жаңағыдай ары қарай ойланбайды ау деп ойлаймын да. Мысалы бізге тек қана баклажка жинайтын жерге памперсін тастаудан алдын бұл жерге тастасам біреуге кішкене зияным келеді ғой дегендей жауапкершілік жоқ ау деп ойлаймын. Проблема сода. Иә, сол да шығар. Қазір сіздер былайша айтқан кезде мұсырный баққа апаратқан адам қолынан жұлып кетіп жатырсыздар ғой былайша айтқан кезде. Иә, ол жинап қояды, міне саған ақша беремін дегендей сөйтіп тура сол процесс жасаңыздар. Иә, былай жеңіл емес. Иә, ауыр десеңіз бұл жолда кішкене. Иә, ауыр. Жаңағыдай дүкендерді аралап, мысалы олардан полиэтилен қалдықтар, баклажкалар, баклаж көп шықпайды енді, полиэтилен қалдық пен коробкалар көп шығады. Полиэтилен қалдықтарын біз дүкендерден жинайтын. Килограмм қаншадан алып отырсыздар? Килограмм тазалығына қарай, материалына қарай әртүрлі болады. Мысалы, агородтан шыққандар 50 теңге, 80 теңге арасы. Теплицадан, жылыжайлардан шыққандардың бағасы 100 теңге, 150 теңге бағасы шамасы. Дүкеннен шыққандар 150-ден 200 теңге дейін. Аха, түсінікті. Енді мына жерде мынандай бір сұрақ қойып кетейік, құрметті көрермендер. Мынау бізде баклажкалар, пресстерген көріп тұрмыз. Өздеріңіз пресс істейсіздер ме, или пресстер келді ме? Өзіміз. Кеше бүгін міне қазір де пресстеп жатыр. Мысалы қазір полиэтилен, біз қайта өңдемейтін полиэтилен сорттары бар, соны пресстеп жатыр. Мына баклажканы бүгін пресстеп бітті. Мысалы қазір 3 тонна пресстеліп болды. Бұл престейтін аппаратты да өзіміз қолдан жасаймыз. Бұны қай жаққа жібересіздер? Бұны Шымкентке жібереміз. Бұны алатындар бар? Бар. Так,
Енді престиждің аппаратқа қарай келетін болсақ, өздеріңіз істейсіздер ме? Иә. Сіз жасайсыз ба? Өзім жасаймын, мен жасаймын. Құрамы мынау ма? Дәл осы. Нарықтағы бағасы қанша бұл аппарат? Қытайдан келіп отқан, Ресейден келіп отқан? Қытайдан, Ресейден келетіндерге қарағанда әлде қайда бағалары қанша болады? Арзан болады. Мысалы, менің бағам мына дәл осыны сататын болсам, дәл қазір краскіленбеген осы түрінде 4,5 миллион теңге тұрады. Ал нарықтағы баға? Тапсырысқа 5,5 миллионға жаңадан жасап. Ал нарықтағы бағасы мысалы Россиядан келетін статика деген бар. Ол атағы бар, жаңа iPhone сияқты атағы бар, соған қосып бұның бағасы 7 миллионнан 9 миллионға дейін барады. Российский. А так бәрі жұмысы бәрі бір. Өзіңіз кепілдік бересіз бе? Иә. Тапсырыс беремін дегендер болса қабылдайсыз ба? Қабылдаймын. Қанша уақыт тұрсыз? 30 күн шамасы кетеді. Бұл нені престиж? Баклашканы ғана ма? Қайта өңделетін заттардың түгел бәрін престиж десек. Қанша тоннамен? 50 тонна шамасы. Гидравликалық күш. Сонымен? Иә. Маймен жұмыс жасайды. Токпен істей ма? Иә. Мотормен токпен жұмыс. Трифаска деп отырасың. 3 фаза. 3 фаза бен. 3 фаза. Так, кепілдік қанша бар бересіз? Мысалы, 1 ай немесе 3 ай беруге болады. Мысалы, жұмыс жасап, бәрі ешқандай проблема болмаған екен, болма дегенде, мысалы, проблема бола бермейді. Сынатын жері де өте кем, мысалы, шлангыз жарылуы мүмкін, майда шүйде. А так өзі жақсы мықты жасалады. Жеке бір сұрақ қойып кетейін, алдағы уақытта мына жақтарға асфальт құясыздар ма? Иә, біз бұның бәрін бар ғой, істегеніміз көшеміз деп ойлап жүрміз ғой. Көшеміз деген кен кішкене қатты ақша құюға кішкене желание жоқ былайша айтқанда. Басқа жерге көшеміз. Сіздер кім жер? Жер өзіміздікі. Так, түсінікті болды. Енді қазір енді неге барайықшы? Цехтің өзіне. Сіздер вторичный сырье қазақша қалай? Екінші сорттағы шикізат па? Екінші сорттағы шикізат пен не жасауға болады? Ойыншықтарды екінші сорттағы шикізатпен жасауға болмайды екен. Неге? Неге жасауға болмайды? Жаңағыдай жас балдар ойнағанда аузына салады дегендей ол мұсыр болғаннан кейін былайша айтқанда тұтынуға арналмаған да, адамның тұтынуға жаңағыдай құрылыс бұйымдарын жасауға болады екінші сорттағы шикізаттан. Ал ол именно балаға арнаған дүние шығаруға болмайды. Балаларға арнаған ішіне жейтін нәрсе салатын пищевой емес, пищевойға пайдалануға болмайды негізі. Так, түсінікті болды. Ал первичный сорттар иә, одан жасауға болады. Өзі Қазақстанда жақында Атырауда зауыт ашылды, полипропилен деген материал шығаратын. Өскеменде бар, российский бар, иранский бар, өзбекстанский бар, жаңағыдай түрлі түрлі шикізаттар бар, табылады жаңағы бірінші сұрыптағы бар. Сіздер күніне қанша тонна сырье шығарасыздар вторичныйды? 1,5 тонна шамасы шығарамыз. 1,5 тонна да? Ол мына жерде болады ғой процесс? Иә, осы жерде болады. Былайша айтқан кезде гранула деп атайды ғой? Гранула деп айтамыз. Енді көрінісі гранула да? Көрінісі. Материалы полиэтилен. Енді кезекті сұрақ, бізде енді жалпы әлемдік бір проблема бар да, ол кадр мәселесі. Істейтін адам табу жұмысқа. Табу қалай, қиын болды ма? Бізде қатты қиын емес. Әлде қиын ба? Жоқ, бізде айталықта қатты қиын емес. Құдайға шүкір, өзі біраз уақыттан бері істесіп жатқан жігіттер бар. Тұрақты жұмыста, осы жерде неше жылдан бері. Ауылдың тұрғындары. Ауылдың тұрғындары, жақын жерде. Сосын мынандай сұрақ, екінші проблема, мына станоктардың бәрі енді отандық өнім емес. Иә. Қазақстанда бұл бұзылса жөндейтін мамандар бар ма? Өзіміз жөндейміз. Өзіңіз меңгердіңіз ба? Өзіміз жөндейміз. Жөндегенде де кететін бір починиктер кетуі мүмкін. Табыла ма? Или Қытайдан тапсырыс бересіз? Бәрі табыла. Табыла ма? Бәрі табылады, иә. Аха. Бәс сіздің жасап жатқан мына өнімдеріңіз бар ғой, мына сырье дейді ғой. Иә. 1,5-2 тонна шығарып жатсыздар күніне, иә, мысалы. Тез өте ме? Клиент бар ма? Клиент бар. Алам деп жүр. Клиент бар. Бізде қыс айында бір ай, биыл бір ай ма, екі ай ма тоқтадық. Осы күнге дейін. Температураға байланысты ма? Клиент жоқ болып қалды. Көп клиент жоқ. Клиент жоқтан жылына со бір ай екі ай тоқтадық. Алдыңғы жылдар тоқтамағанбыз, бірақ жаңа жыл күнінде істегеніміз бар. Мысалы, жаңа жыл тойламаймыз біз. Істегеніміз биыл что-то тоқтап қалдық бір екі айға. А қазір жұмыс бастадық, бәрі іске қосып, халық қимылдады. Клиент бар ма? Клиент бар. Проблема ма клиент табу? Қатты проблема емес. Проблема шикізатты дұрыс шығару білу керек та. Материал жақсы шығу керек. Сіздің шығарған шикізатыңыздан жақсы өнім шықса, сізде клиент жағы проблема болмайды. Кім клиенттеріңіз?
клиенттеримиз турба чыгаратын құбырлар, жаңа полиэтилен құбырлар шығаратын, пакеттер шығаратын заводтар. Ондай заводтар бізде көп па? Айталықта қатты көп емес. Бірақ бар. Кішкене бар. Кішкене цехтарын өзі алады. Негізі вторичный сырье бізге Қазақстан қайықтан кіреді көбінесе. Вторичка бізге өзімізден шығарамыз, біз шығарамыз. Қытайдан кіріп жатқандар бар ма Өзбекстаннан, Ресейден? Қытайдан келмейді ау деп ойлаймын. Өзбекстаннан Қытай алмаса бермейді десеңіз? Иә. Өзбекстанның өзі қазір алу мен әуре. Иә. Үшін ол өздерінде вторичный сырье проблема болады. Бізге сыртқа сатуға болады онда? Сыртқа сатуға болады. Бірақ та өзіміз өндіріп, өзіміз зат жасағанымыз дұрыс. Дұрыстау. Так. Енді жаңағы сырьені көрген сол сырьедан не жасап атыр деген сұраққа барып жауап берейік онда, иә. Мұсырдан мұсырный пакет жасап отырсыздар ма? Өзіміз өнімін шығарып толық. Бұны технология қайдан алдыңыздар бұны? Баяғыдан бар. Біраз жылдан бері шығарылып жатқан. Бұл бізде шығып жатыр ма Қазақстанда? Бізде шығады. Заводтар бар ма? Цехтар? Цехтар бар. Өте көп. Неге цех деп атайсыз? Неге завод емес? Енді айырмашылығын өзім шын айтсам қатты түсіне алмаймын. Цех пен бізде енді кішігірім көлеміне байланысты шығар, бірақ немесе шығарылған өнім жаңағыдай толық процесс іске қосылғаннан кейін завод болып атады. Завод деп аталады. Так, станок. Қайтқа. Жалпы Қытайдікі. Бұл мына ящик станокта, мына станокта бәрі Қытайдікі. Нан жасайсыздар ғой қосымша, иә? Иә, өзіміз жасаймыз. Сол қалың емес па? Біздің конкурент бар. Конкуренттікі 600 грамм бір жашик, біздікі 720 грамм. 100 грамм, 120 грамм ауырлығы бар, қалың қылып жасадық. Бұдан жұқалары бар ғой негізі. Бұдан да жұқасы бар. Көрдік қой? Иә. Жұқасы бар. Өте жұқасы бар. Ол жұқа болған сайын адамға, шығаратын адамға пайдасы көп деп болады. Алатын адамға зиянды болады. Жаңағыдай А точкасынан Б точкаға депутация бұзылады десеңіз. Жіберілген заты жетпей қалып, жолда сынып, сондай жағдай болады. Иә. Бұдан қанша штук шығарасыздар? Күніне 2000 штук шығамыз. Шығаруға болады. Иә, шығарамыз. Сұраныс бар ма сондай? Сұраныс сезонда. Бұл бізге қайықтан келіп отыр бұндайлар? Қазақстанға. Қырғызстаннан әкелеміз деген жігіттерден естігем. Қырғызстаннан әкеліп жаңағыдай көкөністерді осы Сарыағаш ауданына жетісайдан көкөністер салынып қайтадан Россияға жіберіледі деп естігем. Қазіргі таңда мысалы өзіміз шығарып жатырмыз қазір. Енді құдай қаласа өзімізге өзіміз сататын боламыз жаңа. Так, сырттан Қырғызстаннан ғана келеді дейсіз ғана келеді, иә. Ресей, Өзбекстаннан, Қытайдан? Жоқ, Ресейден келеді, бұл тек қана уже майдаланып қайтадан өзімізге келеді. Қайтадан жәшік жасалып, сондай нәрсе жасалып қайтадан кетеді. Так, түсінікті болды. Мынау бір станок осы пакет жасайды? Пакет жасайды. Так, бұл станокты ғана алып, мынадай пакет жасау үшін мұсыр табу керек қой? Жоқ, мысалы біз сияқты өнім шикізат шығаратын адамдардан шикізатты сатып алып, тек қана мұсырный пакет шығарып отыруға да болады. Мынау қанша штук шығарады көлемі күніне? Күніне 500 кило шикізатты дайын өнім қылып мынандай мұсырный пакет шығарып қанша теңге тұрады ғой? Мен өзіме 7 миллион теңгеге келіп осы жерге тұрғаным. Оны да біреу алып істете алмай сатып жіберді сізге? Жоқ, істеткен, істетіп жатқан жерден өшіріп жаңағындай сатып алып кеттіңіз? Сатып әкелдік. Неге сатып жіберді? Ол жігіттерде көп. Ол жігіттерде көп. Мен ол жағын білмеймін енді. Ондай шаршаған былай тығып жіберетін жігіттер деп ойламаймын. Құдай сақтасын. Қалай станок жұмысы, сапасы, бұзылуы? Бұзылатын заттар майда шүйде болуы мүмкін. Мысалы біз өзіміз көп жұмыс жасамадық әлі бұмен. Декабрьде әкеп қойдық. 90-да әкеп қойғанбыз. Бірінші мынаған салынады. Бірінші станок үрлеп береді. Анандай қылып орап береді. Ол орағаннан кейін мына сыныққа салып кішкене рулон қылып кесіп жаңағыдай үзілетін жерін істеп үтіктеп береді астын. Қайда сатып отырсыздар пакеттерді? Өзімізге, осы тұрғылықты тұрғындарға. Супермаркеттерге беріп отырсыздар ма, автовекттерге? Агромагазин бізден алды. Бірінші тапсырымыз сол агромагазин болды қазірше. Енді алдағы уақытта біраз объемды жасап содан кейін сататын боламыз. Сұраныс бар ма екен? Сұраныс бар. Сата алмай қаламыз деп қорықпайсыздар ма? Жоқ, сата алмай қаламыз деп қорықпаймыз. Сұраныс жетеді бізде, иә, барлығы жерде қалмайды. Мұсырларымыз сатылып жатыр, бұл дайын өніміз құдай қаласа обязательно өтеді деп ойлаймын. Бұл дайын өнімнің бағасы қымбат болып кетіп жатқан жоқ па конкуренттердікі? Жоқ, бізде шикізат өзімізден болған кейін кішкене арзандау қылуға да бізге құрығымыз жетеді. Калькуляция есебін кім шығарды бәрін жалпы? Мұсырдан келуінен бастап, мұсыр қабылдаудан бастап себестоимость шығарады ғой любой өнімді? Иә, енді бірге шығарамыз негізі. Мен деген жаман шығар, енді төрт ағайындымыз. Бірге есептеп не істеу керек деген планды бірге шығара алдыңыз ба? Калькуляция ровно шықты ма? Қателіктер бар ма? Қателіктер кішкене болады. Қателіктер мысалы сағатына 20 килограмм өнім шығаратын болса бір станок, оның бір киласы, жарты киласы отходқа кетіп қалуы мүмкін, соны есептемей қалған болуыңыз мүмкін. Сондай кейде мысалы ровно жұмыс жасап жатады, кейде бір сағатта 10 киласы мусорға кетіп қалады дегендей сондай жағдайлар болып жатады. Енді пакетті мына станок жасаса біздегі жаңа ғана корзина ғой,
Корзинаны мынастан окшойт, э? Я, корзинаны мынастан окшойт. Так. 52 миллион турат деген осы ма? 52 миллион теңгеге өзім алдым бұл қарызға. Осы 52 миллион турат. Я, осы станок. Комплектте ана суытатын заттары бар. Арзан қалғаныңыз. Шамасы Қытайдан келсе, келумен, растаможкасымен бәрі сол бағаға турат деп ойлаймын енді. Яғни өз бағасында алдыңыз. Өз бағасында. Жаңа болды ма? Шамамен. 3 күн жұмыс жасаған. Неге 3 күн? Неге сатып жіберді? 2013 жылы бұл станокта баклашка шығаратын болған. Баклашканы құйып, үрлеп, жаңдай минерал жаңдай сусын шығаратын зауытта болған бұл зат. 3 күн жұмыс жасаған, Қытай кеп орнатқан, Қытай насырегесін жасаған. 3 күн жұмыс істеген кейін Қытай кетпей ме 3 күннен кейін? Содан тоқтап қалған болды. Сол тоқтағаннан 2013-тен бері Қытай кеткеннен кейін қолданамай қалған. Қолданамай қалған. Енді сонда маман жағы проблема. Маман шақырмаған ба, завод жауып қалған ба, сонда Қытай кеткеннен кейін? Енді завод сомен тоқтап қалған. Оның завод тоқтауына да кішкене себептер болған, мысалы шығарған сусынның суы нашар болған ба, сондай себеп. Жайтсы, мынандай сұрақ та, мысалы 50-60 миллион қаласың, Қытай үшін келеді, Қытай кетіп қалғаннан кейін сен Қытаймен бірге заводың жабылып қалды деген 52 миллионның аспанға ұшты деген. Бұл тек қана 52 миллион бір станок тұрған жоқ ол жерде. Ол жерде кәдімгідей бір линия, су құятын линия тұр. В общем, дәмде проблема болған десеңші, дәмде болмай қалған. Дәмінде проблема болған. Сондай проблемалар болған. Сосын егесі, алдыңғы егесінің кішкене тағы да айтқан жағдайлар бар кішкене. Жалғыз бала, сонымен кішкене ет жаман дегендей. Так, түсінікті. Бұл станокпен не жасауға болады? Бұл станокпен құйылу процесс принципімен жасалатын, мысалы шелек, тағара, біз жасап жатқандай жәшіктер. Ойыншық шығаруға болады ма? Ойыншық шығаруға болады. Баклашка. Баклашканың преформасы дейді, кішкене бірінші үрілмеген түрі бар ғой, соны жасауға болады. Тазик ше, тазик. Шығаруға болады. Бізде тазик жасау не ғой? Көбісі сол Тоқаевтың ұстап тұрған тазигі туралы, тағарасы туралы әңгіме айтады. Енді ол да Радуга деген завод па, Петропавловскийде. Істеп тұр ма? Ол істеп тұр. Оның бұйымдары бүкіл Қазақстанға тарап жатыр, өте жақсы завод. Күлетін жағдай емес десеңші? Жылайтын жағдай ғой. Неге? Бір тағаран шығарып жатырмыз мысалы. Мысалы мына станокты мен алдым, 3 жыл армандап жүріп, өкіметтен көмек аламай, кішкене көмек бере жерсе, мысалы мен кішігірім жұмыс орын 3 жыл алдым, 4 жыл алдым жұмысты ашып, уже біраз қарқын алып алатын едік. Ал өкіметтен көмек нақты маған тура келмегеннен кейін 3 жыл кешігіп, 4-ші жылы Құдай қаласа қол жеткізіп отырмыз. Бұнда да өкіметтің қатысуысыз. Егер де көмек болса өкіметтен, 3 жыл алдым, 4 жыл алдым жұмыс бастап, 3-4 жылдық оқытымыз болып тұрады деді. Жалпы бір қолдау болса десеңіз ғой. Әрине, қолдау болса өте қуаныштымын, бірақ қазір бізде үміттеніп өкіметтен сұрай беремін, одан да өзіміз әрекет жасасақ деп ойлаймын да. Так, андай сөз бар ғой, бұрын ағай айтатын. Сенетін адамың болмаса, соған қуан деп. Бір иығынан көтеріп жіберетін, болмаса қол ұшын созып жіберетін бір сенетін біреуің болса, сен уже былай жарты еңбегің үмітке кетіп қалады, еңбек етпей қаласың. Япондарда сондай екен ғой, баласы жаңа құлап қалса көмектеспе деген, өзің тұр кішкентай кезінен өзің тұр, өзің бізде он адам жүгіріп барады ғой. Анасы мен әкесі қосылып жүгіреді ғой. Еще жоқ, құлаған жердегі затты бәрі ұрады. Иә, дәл солай. Ал бала көріп тұрады, мынаны беріп жатыр. Мен біреуден үміттеніп қалғанбыз да. Ешкімге сенбеу керек қысқасы. Өзіңіз істеу керек. Именно үкіметтен қатты үміттенудің қажеті жоқ, үкіметтің басқа да проблемалары жетіп отыр. Қарашы, сіздің жасаған дүниелеріңізге қарасақ, енді үлкен миллиондаған дүниелер тұр. Енді осы жерге сіз үш айтасыз, нөлден кірдім дейсіз. Дұрыс па? Иә. Енді көрермендер сенбеуі мүмкін да. Иә. Оттаған әңгіме ғой. Мына станоктың біреуі 50 миллион тұрса, анау 7 миллион тұрса, қайдан нөлден кірген? Иә. Бір үлкен жерде ағаңыз бар ма, танысыңыз, бір депутат па, бір ақша беріп отқан? Жоқ, ешкім жоқ. Ешкім. Үшін бәрі неден басталды десеңізші? Бәрі сол пленканы. Пленка жинаудан басталды. Пленканы жинадық. 20-30 теңге қалтада болса, соны жинап, сатып, үстіндегі пайдасын жинап, 1 миллион, 2 миллион болған кезде тараз қойдық. 1 миллион 200 ге таразға қойдық. Біз таразды қойдым. Машинасымен бізге ыңғайлы болу үшін. Мысалы, мен алданбаймын ол кезде. Таразым өзімде болса, таразға ұзаққа бармаймын. А кейбір адамдарға мысалы, тартып келе салшы дей саласын, бара алмайтындай жағдай болған кезде. Ол кезде бір алдау мүмкін. Алданған жағдайымыз өте көп. Мысалы, шлакоол тығып келген пленканың арасында лай тығып келеді, ондай жағдайлар өте көп болған. Темір тығып келетін, ондай ол кезде пленка темірден кішкене қымбаттау еді, сондай жағдайда да. Ондай жағдайлар өте көп болады. Қазір бізде таразымыз бар, осы жерде тексеріп, осы жерде таразға тартып, осы жерде қабылдап аламыз. Салған ақшаны өзің айландыра бересіз. Әлі күнге дейін салып бересіз ба? Әлі күнге дейін солай. Әлі салу керек. Салу керек, өте салу керек. Мен өзім бір
үмітім бар енді Құдай қаласа. Өзімнің есебіме есептеген кезде өзімнің жасыма 32-демін қазір. 40-қа дейін бір жақсы бір зауыт ашсақ, жүйеге қойып алсақ, сол өзіммен өзі жұмыс істейтіндей сол кішкене арманымыз бар Құдай қаласа, соған жетіп жатсақ өте қуанатын едік. Оған әлі біраз еңбек ету керек. Еңбек етеміз деп те үміттенемін. Саусақтан айырдым дедіңіз. Бір саусақ кетті. Станоктан ба? Станоктан. Бірінші шик. Қауіпті ма? Өте қауіпті. Абайламаса өте қауіпті. Өліп кетуің де мүмкін дейсіз. Енді Құдай сақтасын. Бұл салада көп жағдайлар болады. Мысалы, пакет станок шығаратын жерде мына жерде кесетін жер бар. Сол жерге саусағыңыз кетіп қалса қысып қалады. Ана жақта дробилка бар. Мысалы, қандай оборудармен пленканы майдалап қана ол жерге қол тықпасаңыз абайсыз. Жоқ кетуі мүмкін. Әрине. Мен саусағым кішкене бір саусағым жоқ. Так. Жа, ойыншық мәселесіне келейікші. Мына станок бізде ойыншық жасай алады, иә? Кес келген. Мына жерде сіздер арнайы пресс жасатқансыздар тапсырыспен. Осы пресс осы жаңа корзинаны жасап отыр. Тура осындай станокпен біз Axiprof компаниясы түсіреміз. Олар кішкентай, бірақ олар строительный шегелер шығарып отыр. Күнде бәлебай мың штап олар өзі былайша жақсы ақша табады. Яғни мына станоктың возможности үлкен. Мүмкіндігі өте үлкен. Жаңа енді қолданатын жаңа сферасы өте кең. Осы станокпен бір станокпен фантазияңыз қай жаққа шейін жетеді? Сондай пластмас бұйымдарды құйып шығаруға болады. Патрицасы қайдан аласыздар? Қытайдан. Қытай тапсырыс бересіз. Мына темір мен мына темір екі плитаның ортасындағы барлығы осы матрица деп аталады. Жаңағыдай жарық пресс форма. Осы пресс форманы алып тастайсыз да қалған кез келген пластмас құйылып шығатын пластмас жаңағыдай шелек тағара болсын жаңағыдай шығара беруге болады. Так, мына жерде кадрларын бәріміз видеоға қосатын боламыз. Біз қоспай қояйық, өйткені дауысы да бір қатты шығып кетеді. Енді бүгінгі түсірілімнің соңғы бөлімі бұл бізде құбырлар, пластик құбырлар шығарады. Пластик құбырлар шығарады. Қанша квадрат алып отыр бұл? Бұл енінен 11 метр ұзындығына 30 метр шамасы. 350 квадрат шамасы. Бағасы қанша бұл? Бағасы 15-20 миллион шамасы болады. Тоже біреуден алдыңыздар ма? Иә, біреуден алғанбыз. Ашқан, жүргізбеген? Иә, 2006 жылы Дюн деген зауыт, JVL қазіргі Қытайдың жақсы зауыты. 2006 жылы Қазақстанға келген. Банкрот болып, істей алмай сонымен қалған. Сонымен тұрып қалған. Ұрланбаған ба ештеңкесі? Біраз нәрсесі жоқ. Көп нәрсесі қолдан жасап, қолдан құрап, жоғын әйтеуір бар қылып әрекет жасап. Бұл жерде құбырлар шығарасыздар. Қанша метр шығарасыздар? 73-ке дейін немесе 63-ке шейін беді. Оралады. Неше метр болса, 100 метрден оралады негізі. Ал одан үлкендері уже ол 12 метрден кесіліп отырады. Вторичный сырьёдан шығарасыздар осында да? Вторичкадан шығаруға болады, первичкадан шығаруға болады. Бұны иә? Тапсырысқа байланысты, мысалы, канализацияға болса, вторичкадан жаңағыдай су құбырлар болса, первичкадан шығады. Құбырлар бізге қай жақтан келіп отыр негізі? Құбырлар өзімізде шығады, өзімізде шығарады. Нормально көп. Иә. Енді Алматыда бар түсіргенбіз біз негізі құбырды. Құбырлар көп шығарады. Құбыр түсіргенбіз кіммен? Ғалимен бірге. Помнишь? Так, ендігі сұрақ, соңғы сұрақ дейді былайша айтқан кезде. Жұмысты көрдік. Иә. Жеңіл емес. Yeah. Бірақ станок сатасыздар ма? Бізде енді өзіміздің қазіргі жағдай бойынша мысалы бүгінгі күн бойынша айтатын болсақ, алдағы уақытта білмеймін қандай пландар болатынын. Мусорный пакеттің станогын сатамын деген ойым бар. Пресс жасайсыздар? Пресс жасаймыз, тапсырысқа пресс аппарат нығыздайтын, ол кез келген нәрсе қайта өңделетін заттар пресс дейтін станок. Және де шикізат шығаратын алдыңғы станогым бар, соны сатуыма болады. Қазіргі уақытта, алдағы уақытта өзім қойып, өзім жаңағыдай пландар өзгеруі мүмкін оған. Егер жүйелеп атсаңыз. Иә, иә. Берген сұхбатыңызға рахмет. Бір соңғы бір түйін бар ма бір айтатын? Жаңағыдай өзіңіз айтып отырсыз ғой, үйретемін көрсетемін деп атсам келейін деп жатқан адам жоқ деп. Иә, көп жігіттер сұрайды, бүйтсем қалай болады, бүйтсем қалай болады деп маған келеді.
үйтейін деп жатырмын, бүйтейін деп жатырмын, сүйтіп жатқан жігіттер жазды. Нақты әрекет жасап жатқандар өте аз. Істесе береке бар. Иә, істесе болады. Істесе болатын, қолдан келетін тірлік, қиын іштерсе жоқ. Ресторан сағанша осын салсаш. Ресторан бизнесіне мен қатты қызықпаймын. Магазин бизнесіне қызықпаймын. Өзім 13 жастан 19 жасқа дейін базарда істегем. Өндірістің адамы десеңші? Өндіріс өте қызық. Жаңдай процесс жүріп жатқанда қарап отсын қандай керек. Енді мұсырдан айналып келгенде қолыңызға бір өнім пайда болса, оның өзі бір. Иә. Кайф дейді ғой. Иә, дәл солай. Дәл солай. Так, құрметті көрермендер, енді бүгінгі сұхбат жалпы бір пайдалы сұхбат болды деп ойлаймын. Жалпы Қазақстанда өндіріс неге дамымай жатыр деген сұраққа бірақ жауап ала алмадық. Неге дамымай жатыр? Неге дамытамай жатыр? Неге жабылып қалатыр? Просто бір құлаған адам тұрмай жатыр ғой бізде просто, иә. Бір кішкене бір қиындық. Бізде көбісі алат сатады, алат сатады. Жаңағыдай пинду одо ма деймін, не дейді қазіргі шығыққан? Жеңілге қашады. Жеңіл-жеңіл әйтеуір алат сатады, алат сатады, үстіне қояды. Саудагер. Иә, сауда, саудамен айналысқан сияқты болады. Ақшасы бар адам тойхана салады, немесе магазин, супермаркет салады. Енді ол бизнестер де тиімді шығар, бірақ та өндірісті ашсаңыз қаншама жұмыс адам жұмыс жасайды, ұзағынан табыс алып келеді дегендей. Сырттан қымбат қамаймыз деген. Иә. Ол бір күн емес бір күні біреуге тәуелді болсаң, бір күн емес бір күні онымен шықса алмай қалсаң, басқа мемлекетпен бір нәрсе алып жатқан кезде шықса алмай қалсаң, экономикаң өлді ғой. Сол сияқты. Мүмкіндік барынша өзіміз барлық нәрсені шығарсақ, ешкімге тәуелді болмасақ керемет болушы еді. Жауабын табу қиын. Неге бізде өндіріс дамымай жатыр деген сұрақты көп адамдар іздейді деп ойлаймын. Жаңа министрлер де болса басқа қатырған шығар біраз отырып. Неге бұл дамымай жатыр? Бірақ енді жауап пока табылған жоқ. Мүмкін алдағы уақытта бір табылатын шығар. Осындай кең байтақ жерімізде, бүткіл қазақ байлық шығып жатқан жерде. Былайша айтады ғой, алтынның үстінде голый отырған халықпыз ғой. Алтынның үстінде бір кедей болып отырмыз да, біз неге екенін білмейміз. Жауабы қиын да, табып айту. Кім алып отырған бәрі қаяққа кетіп жатыр. Сондықтан пока бізге өзімізге білім дамыту керек, еңбек ету керек. Осындай бауырларымыздың кәсібі жүрсін, дамысын. Егер сіздің аулаңызға бір пластикті бөлек тұста деген корзина пайда болса, сіздер соның артында кім тұрғанын елестетіңіздерші. Осындай бір отандық өндірісті дамытайын деп отырған бір қазақ жігіттері де, бірақ сіз соған апарып памперс тығайын деп отырсыз. Сол кезде бір ойлану керек та халыққа, не істеп жатырмыз. Давай қолдайық. Сіздің қарапайым бір қадамыңызды әрқайсысын бөлек-бөлек салсаңыз, бұл жерде бір өзгеріс күтеді. Егер сіз соны дұрыс емес салсаңыз, сіздің кесіріңізден сол өндіріс завод жабылып қалуы мүмкін. Сіз әсер етесіз, өйткені ол алды мұсырды алып жинап енді шашайын деп отырса, ана ішінде не бір гигиена таза емес заттар жатыр да. Сол кезде кәсіпкердің бір несі айтады ғой, қойшы дейді ғой, мына мен істей алмаймын дейді мына. Сондықтан сіз боп біз боп біз өзгерте аламыз, бірақ енді бәрі осы бірігіп жұмыс істеуден басталады ғой, қолдаудан. Қарапайым аулаға шығып бара жатқанда мұсыр тастаудан басталады да бұл өзгеріс. Содан бастасақ жоғары жақта бәрі өзгереді. Сіздермен болған Ұлан Құрманғалиев Сағат таңдау каналы. Видеоны алса лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар, достарыңыз туыстарыңызға таратуды ұмытпаңыздар. Сау, саламатты болыңыздар.